Сүйікті көрерменмен қауышқан оркестрдің ерекше кешіне әріптесіміз Сағыныш Ертай да арнайы барып қайтқан болатын. Дәл қазір бейне материалға назар аударайық. Тұтас симфония сан түрлі аспап, мінсіз музыка. Ғасырға жуық тарих бар Құрманғазы оркестрі өзінің 88-ші маусымын ашты. Бұл кешті өнер сүйер қауымда асыға күткен еді, ал біз сол ерекше кешке дайындық барысын сахна сыртынан бақылап көрдік. Оркестрдің бас дирижері Абылай Жанболатұлы әзірлік үстінде, сонда да сөзге тартып көрейік. Қайырлы күн! Қайырлы күн! Жаңа маусымдарыңыз құтты болсын. Енді осы маусымның басқа маусымдардан қандай айырмашылығы бар, ерекшелігі қандай? Біз әр маусым сайын біз концертімізде ерекше қылымыз келіп тұрады. Мысалы, осы маусымның айырмашылығы әрине ол репертуар жағынан концерттік номерлеріміз бұрынғыдан өзгеше, бұрыннан ойналмаған күйлерді ойнаймыз, және де дирижерларымызда бүгін программаларда ерекше, әртістерімізде көңіл күйі әр маусым сайын ерекше болып тұрады. Иә, біраз үзілістен кейін халық алдына шығу оңай емес. Толқыныстың да барын жасырмады. Онсыз әсем әуен, керемет музыка дүниеге келмейді дейді дирижер. Рус халқының атақты бір композиторы болды, және орындаушысы, ол өзі пианист болатын, сол айтатын. Егер мен бір күн ойнамасам, өзім сезем. Екі күн ойналмасам, қасымдағы жолдастарым сезеді. Үшінші күн ойнамасам, дайындалмасам, бүткіл халық біледі дегендей. Біз осы көбі көрермендер ойлайды, тек қана концертке келеді, ал бірақ концертке дейінгі біздің жұмыс процесіміз өте сондай еңбек, сондай қиын уақыттарды өткереміз. Себебі біздер әр нотамен, әр дыбыспен жұмыс жасап, барлығының басын қосып дегендей, өте сондай үлкен процессен өтеді. Оркестр құрамында 80-ге жуық әртіс бар, аспаптар саны да көп. Әр қайсының өзіндік боямасы, колориттік дыбысы бар. Сонау 1934 жылы Ахмет Жұбанов және одан кейінгі дирижерлар оркестрдегі аспаптардың орналасу заңдылығын қалыптастырды. Бәрі де дыбыс балансына қарай есептелген. Қазақтың төл домбырасы мен қобызы үнем алдыңғы қатарда. Бұл флейт аспабы, иә? Қателеспесем? Мынау флейт аспабы, үрмелі аспап. Ерекшелігі қандай? Ерекшелігі енді үрмелі болған соң. Оған үрлейміз, жай үрлемейміз, дұрыс тұныс болу керек. Күнде дайындалмасам, бірден жетпей тұратын сияқты. Жалпы, менгеруге қанша уақыт керек? Менгеруге енді музыканттар олды өмір бойы дайындалады ғой. Бұл инструменттің аты домбыра прима. Бұнда вариациялар ойналады. Тегі арулардың көптігін айтсаңызша, бірінен бірі өткен сұлу. Ажырата алмадық тіпті. Жаңа маусымның ашылуымен құттықтаймыз. Рахмет сіздерге. Жалпы сіздердің киімдеріңіз ерекше ұнап тұр. Арнайы тіктіресіздер ғой, бірдей қылып. Әрине. Біздің енді оркестріміз мемлекеттік оркестр болғаннан кейін әрбір костюмдеріміз біздің арнайы тіккізіп, өзіміздің қоймамызда сақталады. Әрбір үкіміз, шапка, үстіміздегі костюмдеріміз бәрі сырғамызға шейін, арнайы бұрым тағамыз, шашы ұзын қыздарымыз да бар арамызда. Қазақи жаңағы салт дәстүрменен шығамыз сондай. Маусымашар концерттің бағдарламасы қызыққа тола. Қазақ күйлері мен әндерінен бөлек заманауи талғамға сай шығармалар да бар. Кеш қонақтары әлемге танымал скрипкашы Марат Бисенғалиев пен бұлбұл әнші Бибігүл Қилымхан. Көрермен де тамаша концерттің куәсі болып қайтты.